клуб арасында өтетін тартысты кездесуге куә боласыздар. Армысыздар, ардақты ағайын. Бұл күндер Алматы қаласында дүниежүзілік бокс қауымдастығының, яғни АИБА-ның конгресі өтуде. Оған әлемнің әр қиырынан жиналған 99 мемлекеттің делегаттары келді. АИБА президенті Чан Ку Ву мырза бастаған бокс өнерінің майталмандары бүгіндері түгелдей Алатау баурайында жүр. Қонақжай қазақ халқы осы оқиғаға орай дүниежүзілік бокс сериясы бойынша, яғни WSB жүйесі бойынша матчтық кездесу ұйымдастыруды жөн көрді. Бұл қандай жарыс, оның мәні мен маңызы қандай? Ол жайында сәл кейінірек, ал әзірге Қазақстан арнасынан сіздерге Астана Арланс пен Ыстанбұл командалары арасындағы матчты бәсекені тамашалауға шақырамыз. Сіздермен бірге Қазақстан арнасынан қызмет көрсететін мен Ғалым Сүлеймен және менің әріптесім Ержан Мұқаш. Ассалаумағалейкум, қадірменді көрермен, қайырлы кеш, құрметті бокс сүйер қауым. Добрый вечер, уважаемые телезрители. Здравствуйте, дорогие поклонники одного из самых зрелищных видов спорта. Спорта номер один в Казахстане – бокса. Национальный телеканал «Казахстан» приглашает вас в обновленный Алматинский дворец спорта имени Балуан Шолака на жаркие схватки по профессиональному боксу, выставочного матча, нового грандиозного проекта Международной боксерской ассоциации АИБА, мировой боксерской серии. И с вами сегодня вместе за боями будут следить спортивные комментаторы Ғалым Сүлеймен и Ержан Мұқаш. Сонымен алғашқы жұпты сіздермен таныстырып өтті. Міне, назарларыңызда қазақстандық боксшы Бағдат Әлімбеков және оның қарсыласы Абдулла Дұрсын, түркиялық былғары қолғап шебері. Енді Қазақстанның намысын қазір болса, дүниежүзілік бокс сериясында намысын жыртып жүрген Астана Арланс клубы, енді қазақшылап айтсақ, Астананың арландары негізінде өзіміздің жігіттерден құралған, сондай ақ ауыр салмақтарда легионерлерге арқа сүйеуге тура келді. Енді Ыстанбұл командасының өзі айтып тұрғандай, Түркиядан келген Ыстанбұл қаласының өкілдері, олардың қастарында да легионерлер бар, бірақ жалпы олардың да қатары негізі легионерлерден құрылған. Енді дүниежүзілік бокс сериясы, яғни WSB жүйесі бойынша өтетін жарыстарда сіздер жыл бойы тамашалайтын боласыздар. Сосында қазақ елі намысы мен Астана қаласы негізінде құрылған Астана Арланс клубы қорғайтын болады. Жалпы бұл жарыс жайында айтатын болсақ, енді осы жарысты ұйымдастырушылардың барлығында айту бойынша, енді әуесқой боксшыларға да міне өздеріңіз байқап отырсыздар, әуесқой боксшыларға да міне қазір кәсіпқой бокспен міне өзара жақындасып, ортақ ынтымақтастыққа келуді міне жөн көріп отыр. Міне сол себепті міне боксшыларға осындай жекпе-жектер өткізіп, яғни осы арқылы еңбекақы тауып дегендей сыйақы алып, міне өздерінің әрине материалдық тұрғыларында жақсартып алуға тамаша мүмкіндік туындап отыр. Енді қазір өздеріңіз не көп қазір, көп деген тұжырымдар бар, соның әртүрлі чемпиондар бар. Солармен міне бүгінгі таңда әуесқой боксшыларда міне жұдырықтасуға бел буып, міне өздерінің күштерін байқап көруде. Енді бұл жарыстың өту жүйесі бойынша айтатын болсақ, 5 раундтан құралады. Бұл жекпе-жектер әр раундтан 3 минуттан өтеді. Міне соны сіздер тамашалап отырсыз. Міне бұл жекпе-жекте ешқандай әрине ешқандай бұл жекпе-жектің титулдық немесе басқа да жүйесі жоқ. Бұл тек көрсетілім ретінде ғана АИБА-ның басшылығының назарына көптің қалауына мына ұсынылып отыр. Сол себепті бұл тек жай ғана бір жолдастық кездесу деп айтсақ әбден жарасады. Ал енді негізгі бәсекелер алда, әлі алда. Астана Арланс клубының орындауындағы өздерінің бұл бәсекелерді әлде алдағы уақытта тамаша жатасыздар. Бұл жарыс жайында бізде әлде көбірек ұзағырақ әңгімелейтін боламыз. Ал әзірге алғашқы жекпе-жекке назар аударайық. Біздің жерлесіміз Астана Арландар клубының мүшесі Бағдат Әлімбеков және оның қарсыласы Абдулла Дұрсын, түркиялық боксшы. Әзірге міне бірінші кезеңнен байқап отырсыздар, қос боксшы да міне еш аянып жатқан жоқ. Әсіресе міне жерлесіміздің жанкешті шабуылдарын көріп жатсыздар. Әзірге міне бәсеке белі ортаға таяп қалды. Әзірге айтарлықтай бір елең етерлік оқиға болған жоқ. Сіздер енді бұл бәсеке барысында бұл салмақ дәрежесінде 54 келі салмақтағы жігіттердің бұл бәсекесі, біз айтып өттік жоғарыда кімдердің жұдырықтасып жатқанын. Одан бөлек 61 келі салмақта түркиялық Мехмет Топчакан және оның қарсыласы қазақстандық Ержан Мұсапыров. Келесі жұпта, яғни 73 келі салмақта Өнер Шипал, Түркияның танымал боксшы және оған қарсы олимпиада чемпионы, қазақ алаштың мақтанышы Бақыт Сәрсекбаев шығады. Одан бөлек 85 келіде Ондер Өзгүл, Ыстанбұл клубының мүшесі және Қазақстанның Астана Арландар клуб сапындағы ганалық легионер Максвел Ампонзаны өнерін тамашалайтын боласыздар. Ал аса ауыр салмақта
Марокко-дан келген легионер Махамад Арджои, ол Түркияның Истанбулс командасының намысын қорғай, және оның қарсыласы Милутин Станкович, сербиялық боксшы. Бүгінгі таңда ол Астана Арландар сапында өнер көрсетуде. Уважаемые телезрители, напомню, что мы вас приглашаем в Алматинский дворец имени, дворец спорта имени Балуана Шулака, где в воскресенье, в последний день октября, прошел выставочный матч мировой боксерской серии, или как ее называют, кратко WSB. Это новый прорывной проект Международной ассоциации бокса АИБА. Мы все прекрасно знаем из средств массовой информации, что наша страна удостоилась чести проводить в эти дни, как раз таки сегодня стартовал первый день конгресса АИБА, и тот факт, что конгресс АИБА проходит именно на казахстанской земле, это говорит о все более возрастающей роли казахстанского бокса на мировой арене. А тем временем на алматинском ринге только что завершился первый период, это весовая категория до 54 килограммов. В составе, вот как раз таки мы увидим повторы тех самых удачных моментов, проведенных обоими боксерами. И в синем углу ринга и в белых трусах выступает это боксер из Турции. Представляет он спортивный клуб «Истанбулс», которому представляет свой клуб, интересы своего клуба в европейской части мировой серии бокса. Это Абдуллах Дурсун. А вот на вашем экране как раз Бейбут Ержанов. Это главный тренер нашей дружины. И он как раз таки секундирует соперника турецкого боксера, то бишь нашего боксера. Это Багдат Алимбеков. Напомню, это весовая категория до 54 килограммов. Только что завершился первый период. И напомню, что формула боя, согласно франшизе WSB, проходит по формуле 5 раундов по 3 минуты. И первые 3 минуты позади. Только что завершился перерыв между первым и вторым раундом. И первый раунд прошел такой обоюдоострой разведочной манере. И мы наверняка, конечно же, мы увидим очень яркий бокс в исполнении как боксеров, которых мы видим в данный момент на экране. Также, ох, очень хороший уклон произвел наш Багдат Алимбеков. И вот он пытается пробить оборону турецкого боксера, что вызывает хорошие аплодисменты и хороший восторг у зрителей, которые заполнили в этот день весь дворец спорта. И надо признаться, и надо отдать должное нашим болельщикам и поблагодарить их, конечно, за то, что они так яро поддерживают наших ребят, которые защищают честь флага и честь нашей страны. Помимо этого, сегодня мы еще станем очевидцами других боев, и согласно регламенту АИБА, согласно регламенту мировой серии бокса, у нас пройдут еще боксерские схватки весовой категории до 61 килограмма. Там будет выступать турецкий боксер Мехмет Топчакан. Ему будет противостоять Ержан Мусафиров. Затем долгожданный будет очень бой, весовая категория до 73 килограммов. Там выйдет в новой, для себя более тяжелой весовой категории наш спортивная гордость нашей страны. Это олимпийский чемпион Пекинской Олимпиады Бахыт Сарсипаев, который, как мы знаем, после Олимпиады у него был очень длительный период перерыва. Скажем так, он отдыхал, но и тем не менее, вот с лета он уже полностью начал набирать кондиции, физические кондиции, входить в форму. Но тем не менее, согласно регламенту АИБА, весовой категории до 73 килограммов нашему Бахыту Сарсипаеву будет противостоять Йонур Шипал. И далее по регламенту идет весовая категория до 85 килограммов, где выступает, опять же, согласно регламенту АИБА, будет выступать наш легионер. Вот очень хороший удар. Багдат Алимбеков произвел очень хороший удар, но тем не менее рефери в ринге пока его не засчитал. И, соответственно, счет не открыт. Продолжается у нас схватка. Это второй раунд, напомню. И таким образом, весовой категории до 85 килограммов нашу страну, вернее, наш клуб Астана Арланс будет представлять ганский легионер. Легионер из Африки, из африканской страны Гана, Максвелл Ампонсах. Это все впереди. И завершит сегодняшний вечер схватки, боксерские схватки на ринге весовой категории свыше 91 килограмма, где опять же наш клуб будет представлять еще один сербский, на этот раз легионер, это Милутин Станкович. А противостоять ему будет опять же будет ему противостоять легионер, но уже представляющий турецкий клуб, это марокканец Мухаммед Арджауи. Ну вот, я вкратце вас ознакомил с программой вечера. И
Перейдем непосредственно уже к бою. Второй раунд завершился, и пока нельзя сказать, что кто-то из боксеров превалирует или преобладает. Вот как раз таки повторы тех самых удачных моментов, которые показали нам, продемонстрировали боксеры. Надо заметить, что это действительно прорывной проект, и, как я говорил ранее, сегодня стартовал конгресс АИБА, который проходит в эти дни в Алматинском отеле «Риксос». Он длится 3 дня, завтра, послезавтра сюда приехала буквально вся боксерская общественность, не только страны, но и вся боксерская элита планеты под названием «Земля». То есть это все конфедерации, и Америка, и Азия, и Европа, и Африка, и так далее, как говорится. Поэтому этот вечер предварил, вот как раз мы видим на ваших телеэкранах предварительные результаты. По со счетом 10-9, всего лишь в один точный удар, больно один точный удар больше, ведет Багдат Алимбеков. И у нас третий раунд. Багдат Алимбеков против турецкого боксера из Истанбула. АИБА башлығы жаңадан мені ұстанған бағыты, мені осындай бір өзгешіліктер еңгізіп, мені әуес қойылы боксшылардың мені кәсіп көрінгікте, мені жұдыда соның нақты алтын ортан алып дегенде, мені осындай тамаша жекпе-жекті өткізуілерді жөн көрді. Енді бірінші бәсеке, алғашқы кездесу, тек бұл көрсетілім ретінде жекпе-жек, сол себепті әлде бұл жарыстар көпшіліктің өзіне баурап алатыны сөзсіз. Енді бұл жарыс жайында ұзақ әрине әңгімелеуге болады. Айтар болсақ, бұл күндері Европаның, Азияның және Американың 4 командалары, яғни 4 қала негізінде құралған командалар қазір бұл күндері шаршалаңның жарыс жуырағыда осы қарашайының 2-ші жартысында басталады. Сол жарыс арқылы міне өздері үздіктер анықталады, яғни топ жарған 3 команда және ең ұпай елгеткен 2-ші орынған тағы бір команда, яғни 4 команда жартылай финалға шығу мүмкіндігіне ие болады. Одан кейін осы топтан озып шыққандар бас жүлде үшін таласады, бас жүлде үшін бәсеке Макаода өтеді. Енді бұл жайында айтасақ, қайтар болсақ, мені Америкадан Лос-Анджелес Матадорс деген команда құрылды. Бұл негізі бұл дүниежүзілік бокс сериясында күш сынасатын командалар қатарында небір мықты боксшылар кезінде олимпиада ойындарында, әлем чемпионаттарында жақсы нәтиже көрсеткен жүлдегер болған жігіттерді де көптеп кездестіруге болады. Мен Қазақстан құрамасы сапында өзіміз жоғарыда атап өттік, Бақыт Сәрсекбаев сынды біздің мықты боксшымыз, алаштың мақтанды азаматы бар. Енді қарсыластар команда айтатын айтар болсақ, міне Африка құрлығында Лос-Анджелес Матадорс командасының сапында мәселен Рашел Уоррен, ақштың атақты боксшы Луис Мигель Диас, олимпиада ойындарында өнер көрсеткен, әлем чемпионатында қола жүлдеген иеленген Доминикан Республикасының өкілі, әлем чемпион, олимпиада ойындарында атой салған міне осындай азаматтар міне өнер көрсетті. Олардан бөлек Гарри Рашел, Карлос Гондора, Давид Имосили, Сунджук Парк, олардың барлығы да міне Лос-Анджелес қаласының негізінде құрылған Матадорс клубының өкілдері. Мемфис қаласының сапында да бықты боксшыларды біз көптеп кездестіреміз. Жалпы бұл жарыстың тағы бір ерекшелігі, әрине легионерлерді тартуға болады команда сапына. Бұл жерде ешқандай тек бір қаланың негізінде сол қаланың ғана түлектерін өнер көрсетсін емес, сол елдің ғана боксшылар жұдырғасын деген қатаң талап жоқ. Сол себепті кейбір командалар өз қатарын легионерлермен толықтырудан. Атап айтсақ, Мемфис командасының сапында Рашел Вильямс, америкалық боксшы, өте танымал, мұны сол жігіт өнер көрсетеді. Одан бөлек Володя Айрапетян, армениялық боксшы, Детлин Далаклиев, болгариялық боксшы, былтырғы өздеріңіз білесіздер, Миланда өткен 2009 жылы Миланда өткен әлем чемпионатында бас жүлдені жеңіп алған жігіт. Міне осындай жігіттерге Мемфис клубтары арқа сүйеді. Мексикада құрылған Мехико Сити командасында да Мексика, негізгі Мексика, Бразилияның мықты боксшылары бар. Сондай ақ Майами Галлос командасында ақштың Адам Ордисында міне боксшыларды біз тек енді атақтыларды ғана атап отырмыз. Сондай міне мықты боксшылардың өнер көрсетіп болады. Астана Арланс клубының сапында енді өзіміздің жерлестеріміз жақынырақ таныстыра кететін болсақ, 54 келі салмақта Қанат Абуталипов сынды мықтымыз бар. Бағдат Әлімбеков міне қазір сіздер өнерін тамашалап отырған азамат, міне Нұрлан Сейтімбетов деген боксшымыз бар. Міне осы жігіттердің барлығы да міне Астана Арланс клубының сапында 54 келі салмақ дәрежесінде өнер көрсетеді. 61 келі салмақта Мерей Ақшалып
Ержан Мусафиров, Азамат Смағұлов сынды танымал боксшылар бар. Бұлардың жігіттерінің барлығы есімі жанкүйер қауымға жақсы берілді. Мерей Ақшалыпты өздеріңіз жақсы білесіздер. Азия чемпионатының Бейжіңде өткен олимпиада ойындарына жолдама алып, міне сол жарыста өнер көрсеткен болатын. Ержан Мусафиров Қазақстан чемпионатының жүлдегері, әлем чемпионатына қатысушы 2009 жылғы. Азамат Смағұлов ел чемпионатында екі мәрте жүлдегер атанды. Одан бөлек жастар арасындағы әлем чемпионатында күміс жүлдегер атанған болатын. 73 келі салмақтан Мирас Бархаманов, Бақыт Сарсекбаев сынды боксшыларымыз бар. 85 келі салмақтан негізгі легионерлік арқасы үйгіт жүн көріпті. Олар Марат Молдагереев өзіміздің өкіліміз, одан бөлек Шыңғыз Борбашев Қырғызстаннан келген және Максвел Ампонса ганалық боксшы. Бұл жігіттің де өнерін сіздер сәл кейінірек тамашалайтын боласыздар. Ал аса ауыр жылы салмақ дәрежесінде біздің жерлесіміз Руслан Мырсатаев кәмелет мейлете Стамкель, сербиялық және Иштван Бернахт венгриялық боксшылардың өнерін тамашалайтын боласыздар. Баку Форес атты клубтың сапында негізін құраған Әзербайжанның мықты боксшылары, Рамал Аманов сынды боксшылар бар. Осман Алиев, Резван Али Мурадов сынды жігіттер бар. Міне Магомед Нуридинов бар. Олардан көтерек оларды өз қатарын мықты шетелдік легионермен толықты. Тутсугут Маян Баяр монғолиялық боксшы, әлем чемпионатында күміс жүлде алған жігіт. Міне Коба Пхачадзе грузиялық боксшыларды өз қатарына тартқан екен. Бейжіңде құрылған команданың сапында қытайлық, тайландтық мықты боксшылар бар. Міне атап өтсек одан бөлек оңтүстік кореяның жеке командасы жақсарталып, түркияның Стамбулс командасының өздеріңіз өнерін тамашалап отырсыздар. Милан қаласының өкілдері, Милан қаласының сапына көз жүгіртсеңіздер тіптен міне сүйсінуге болады. Тек не есімдер деп, жұлдыздар деп айтсақ та болады. Атап айтсақ Винченцо Пикарди әлем чемпионатының қола жүлдегері, олимпиада ойындарының қола жүлдегері Винченцо Пикарди 54 келі салмақ дәрежесінде өнер көрсетеді. Одан бөлек Доминика Валентина әлем чемпионы, Клементе Руссо, осындай мықты боксшылар бар. Италиялықтар тек өзінің жігіттерін арқа сүйеп қана қоймай, шетелден де легендер шақыртқан екен. Атап айтар болсақ Зорик Батар монғолиялық боксшы, Сергей Деревянчик Украинаның жігітін арқа сүйеген. Одан болсақ мысалы Мәскеуде жеке команда жасақтады, Париждің командасы бар. Міне осы барлық 12 команда осы дүниежүзілік бокс сериясының міне бас жүлдесін өзара сарапқа салатын болады. Бұл бәсекелер алда сіздер әлі де талай қызықты жекпе-жектердің куәсі боласыздар. Міне сол жігіттің алтауы бастауы, міне алатауы баурайынан міне бастау алып отыр. Міне алтын бастауы деп осы жекпе-жекті айтуға болады. Көрсетілім ретінде ғана бұл көпшілік назарына ұсынғанымен, бірақ дегенмен де өздеріңіз көріп отырсыздар, маңы мен маңызы бұл жекпе-жектің өте жоғары. Уважаемые телезрители, национальный телеканал Казахстан продолжает трансляцию выставочного матча мировой боксерской серии WSB. Это прорывной проект Международной ассоциации бокса АИБА, конгресс которого проходит в эти дни в Алматы. Он начался сегодня, завершится 3 числа. И это у нас первая схватка. Весовая категория до 54 килограммов. Напомню, наш Багдат Алимбеков и на ваших телеэкранах его соперник. Соперник из турецкой команды Истанбулс Абдулат Дурсун. На ваших телеэкранах судейские решения, по судейским запискам, пока впереди на один точный удар впереди идет Багдат Алимбеков. И вот мы видим как раз таки повторы тех самых удачных моментов, когда удачно действовали. Да, вот и последний раунд. Напомню, что формула боя, согласно регламенту АИБА, проходит 5 раундов по 3 минуты. И, конечно же, то, что ринг-анонсер напомнил зрителям о том, что это последний раунд, вынудило наших болельщиков поддержать Багдата. Багдат Алимбеков, напомню, это боксер в синих трусах, представляет Астана Арланс, или что в переводе означает «Волки Астаны». Ну и каждая команда, согласно регламенту АИБА, конечно же, выбрала себе некое такое романтическое название. В данном случае, как сегодня наши соперники в этом выставочном матче, это команда Истанбулс, то есть буйволы или быки, как угодно говорите, из Истанбула. Очень удачно проводит троечку такую Багдат Алимбеков. Чувствуется, конечно же, что Багдат намного опытнее, намного способнее своего соперника. Ну что ж, если говорить, конечно же, о традициях бокса, то
традиции казахстанского бокса берут свои корни еще из тех далеких времен, когда была сильна школа советского бокса, которая дала нам очень и очень много прославленных мастеров кожной перчатки. И поэтому, несмотря на желание и харизму турецкого боксера Абдулла Дурсунова, он на ваших телеэкранах в белых трусах, тем не менее чувствуется уверенность в действиях Багдада и чувствуется, что Багдад не намерен упускать победу, хотя преимущество очень и очень даже зыбкое. Напомню, что чуть позже после этого боя мы увидим схватку весовой категории до 61 килограмма, где турецкому боксеру Мехмету Топчакану будет противостоять наш Ержан Мусафиров. А пока у нас остается свыше чуть более одной минуты до завершения этого периода. Конечно же, боксеры устали. Как известно, это прорывной проект, это дебютный матч. Как я ранее говорил, это выставочный матч, а нам предстоит участвовать в нашей азиатской конференции. Дело в том, что вся серия, мировая боксерская серия, разделена на три конференции. Это Азия, Европа и Америка. Как раз таки туркам предстоит участвовать в европейской конференции, а нам предстоит участвовать в азиатской конференции, где нашими соперниками будут команды из Баку, Кореи, Южной Кореи и Китая. Должны были быть еще боксеры из Индии, но в последний момент они отказались от участия в этом проекте, и их место заняли довольно-таки неплохие, не слабые соперники из Южной Кореи. И напомню, что первый дебютный матч WUSB состоится 20 ноября, он будет в Астане, и нашими соперниками будут боксеры из Южной Кореи. А тем не менее, все-таки чувствуется, что последний раунд первой схватки, оба боксера, конечно же, устали. Новшество этого проекта, вот и гонка возвещает о том, что наконец-то первый поединок завершился, и пока судьи подсчитывают баллы, я вам скажу, что помимо новшество этого проекта в том, что боксеры-любители, что мы увидим и позже, коим является Бахт Сарсекбаев, они участвуют, как вот вы видите, без маек и без шлемов. Все-таки шлема обезличивают и не показывают боксера, но все-таки страна должна знать своих героев в лицо. И еще одним новшеством является то, что бои проводятся по схеме профессионального бокса, то есть 5 раундов по 3 минуты. И вот, наконец-то, объявление победителя. Сонымен 5 раундтық жекпе-жек аяқталды. Мен қазір саналы сәттерден кейін төрешілер алқасы кімнің жеңіске жететінін жария ететін болады. Міне, өздеріңіз назарларыңызға табылдан ұсынылып отыр. Яғни Бағдат Әлімбеков бұл жекпе-жекте жеңіске жетіп, Астана Арландары клубына алғашқы пайда әперді. Абдулла Дұрсында обал не керек, жаман жұдыртасқан жоқ, бірақ дегенменде бұл сәтте Бағдат Әлімбековтің сәл болса да басымдылығы бұл жекпе-жекте аңғарылды. Сонымен Бағдат Әлімбековтің алғашқы тұңғыш рет ұйымдастырылып отырған осы тарихи матчтағы жеңіске жетуімен біз құттықтап қояйық. Сонымен Қазақстанда Арландары клубтары